Барсың ба, Аружан? Жаңа мен берген материалдарды қарап жатырсыңдар ғой, иә? Ау. Ағай, қарап жатырмыз. Қазір Гүлнұр қосылады, ағай. Так, мен қазір қарап отырмын, бағаларың аз болып тұр да. Аралық бақылаудың несіне жетпейді, ертең просто ренжіп жүрмеңдер дегенім ғой. Так, мен енді айтайын дегенім, бізде жаңа меселер тапсырмалар тізімін жібердім ғой. Осыған дейін 4 тапсырма екен. Күз тақырыбын фото этюд жасау деген. Оны толықтырып өткен жіберіңдер деген. Так, сонан кейін берекелі күз тақырыбына ұлттық нақышта фотокомпозиция деген, оны что-то көрген жоқпын әлі. Так, фотосы дегеніміз не? Реферат. Оны қазір жаңа бастадыңдар. Оны реттеп маған жіберсеңдер. Так, соның төртіншісі бейнелеу өнеріндегі фотосының алатын орны. Оған мен подсказкаларды бердім. Е? Енді осылардың бәрін жасап шықсаңдар, сендердің нелеріңді жүзге шығаруға болады. Ал егер жаңағы берілген тапсырмалар орындалмаса, онда сәйкесінше төмен балдарында қалуларың мүмкін. Сондықтан мүмкіндігінше сол тапсырмаларды орындап жіберсеңдер дұрыс деп ойлаймын. Так, фотокомпозиция бойынша да жасағандарың бар ма? Кім жасады? Аружан, Гүлнұр. Бар ма жасағандарың? Ағай, қайталап жүрсіз. Мынау берекелі күз тақырыбына ұлттық нақыштағы фотокомпозиция жасау дегенше. Соны жасалды ма? Сендерде бар ма? Өткенде айтып едім ғой. Ұлттық нақыш болғанда тек күз тақырыбына жасадық та. Ұлттыққа бізде материалдар болмады. Енді ол үйдегі мысалы бір композицияны қойып, маталарды ма бірдеңе пайдалануға болады ғой, қиын шаруа емес қой деп ойлаймын ғой. Сендер қазір қайдасыңдар? Үйдесіңдер ме, жатақханадасыңдар ма? Мен үйдемін, бірақ ойладым андай бір тағамдар, сондай қою керек деп. Немене қою керек? Ұлттық ыдыстар деген сияқты. Ұлттық мысалы тағамдар жанына ұлттық ыдыстар деген сияқты. Енді мүмкіндігінше қоюға тырыссаңдар дұрыс болар еді ғой. Бар шығар ыдыстар, бір маталар, білмеймін, композиция қой. Соны фотоға түсіріп жіберсеңдер, сол бойынша қосымша баға аласыңдар дегенім ғой. Әйтпесе бағаларын қазір енді мысалы Гүлнұр екеуіңдікі қанша болып тұр? Қазір 70-70-тен болып тұр ма? Енді сендер біз болып 100-ге айландырып жіберейік дегенім ғой. Енді қазір сендер сонда 2 тапсырманы маған орындамай отырсыңдар. Біреу сол жаңа фотокомпозиция, екіншісі мынау соңғы берілген бейнелеу өнеріндегі фотосының алатын орны деген, осыларды реттеп жіберсеңдер, мен балдарды қойып жіберемін. Сонымен жаңа сұрадым, нақты қашанға дейін жауабымыз керек бұл нені деп. Сөйтсем айтып жатыр, жұма күнгі кешкі 6-ға дейін екен. Бүгін бейсенбі ма, ертең кешкі 6-ға дейін жіберсеңдер болады екен осы жұмыстар. Түсіндіңдер ме? Гүлнұр, Аружан? Ағай, түсінді, жүреді. Иә. Ағай, сіздің почтаңызға жібереміз ба? WhatsApp-қа да жіберсеңдер болады. Иә болмаса неге де анау қашықтан оқу несі процесі бойынша оған да жіберсеңдер де болады. Қазір мен бұны бір қарап қойайын. Ағай, біздің группаға жаңадан адам қосылған ба сонда? Иә, ана жігіт жаңағы, ол не екен, ускоренно оқып жатыр екен ғой. 2-ші курстікі тездетіп оқып шығады екен. Ақшасын төлеген ғой. Сонымен тездетіп оқып шығады екен. Сондықтан тездеп шықсаңдар, өздеріңе де жақсы болады екен. Так, мен қазір жерге тапсырманы жазып қоямын, сол бойынша жіберсеңдер болады.
тақырыбы дейді. Мына жерге бір ғана не сияды ғой, сондықтан сендер одан да нені істегендерің дұрыс шығар. Жаңағы фотокомпозицияны WhatsApp-қа жіберіңдер. Ал мына неге қашықтан оқу деген тұрған жерге бұған нені жіберіңдер, сөзді. Жаңағы екінші сөз бар ғой, соны. Ағай, былай табиғат тақырыбында болмай ма? Менде сондай түсірілген суреттер бар еді да, өзім түсірген. Ол бірінші ғой, оны сен біріншіге жібере бересің, бірінші өткен, помнишь, мен саған да ескерту жасадым ғой. Бірінші табиғат ол бірінші тақырыпқа фото этюд ретінде кетеді. Ал мынаған енді арнайы композиция қоюларын керексіңдер. Ыдыстарды берекелі күз деген соң мен тақырыбын ашу керексіңдер ғой. Ертең менен де сұрайды ғой. Өтірік бал болғасын. Түсінікті ма? Сондықтан дұрыс түсіністікпен қараңыздар. Меніңше қиын емес қой, қолдарыңыз фотканы аласыңдар. Үйде бар жеміс жидектерді, соның бір матаның ба, бір детальдарын көрсетсеңдер, ұлттық нақыштағы. Ыдыстар болса қойыңдар қосымшасын. Арт жағына ма бір фон қойыңдар. Натюрморт сияқты қайтап жасап шықсаңдар, фото натюрморт. Келістік па? Солай шықсаңдар, меніңше сендерге де маған да ыңғайлы болады дегенім ғой. Жақсы. Онда қосымша сөйлеймін дегендерің бар ма? Әлде қазіргі тапсырмаларға дайындаласыңдар ма? Бізде келесі сабағымыз фотопленер екен. Фотопленер. Пленер дегеніміз жалпы алдағы былтырғы жылы өттік қой дейме, сендермен, фотопленер деген жалпы қиын шаруа емес. Яғни табиғат аясына шығып, фотоаппараттың көмегімен бірнеше фототүсірілімдер жасау керек болады. Енді ол келесі сабақта. Мен жаңа бердім сендерге. Осы сөзбен, осы біз рубриканы жабады екенбіз. Содан кейін бізде келесіде басталатын жаңа фотоколлажымыз бар, фотопленер бар. Тағы ары қарай кете береміз. Жақсы. Айтамын дейсің болсыңдар, жаңа оқып шыққандарың бойынша айтсаңдар, мен тыңдап тұрмын. Қосымша бал алам десеңдер. Так. Ағажан, сіз группаға ссылкалар жібердіңіз ғой? Иә. Қазіргі нені сөзді сол бойынша жазамыз ғой? Соңғыға мен беріп отқандарым, бұның бәрін көшіріп алып отырған жоқпын сендерге. Иә, жалпы сол бойынша ғой. Иә, ішіндегі материалдар алсаңдар. Бұл жерден тек қана Қазақстанға байланысты жазылған. Мүмкін сендер соны сол реттен алып көрсетсеңдер де болатын шығар. Себебі біріншісі мысалы сендер жалпылама алдыңдар ғой. Ал мынаны енді біздің Қазақстанға байланыстырып алсаңдар болатын шығар. Яғни Қазақстандағы бейнелеу өнеріндегі фотосының алатын орын деген сияқты қылып па? Иә, жалпы контекстін айтам да. Жалпы мазмұнын айтам. Фотосының, фото өнерінің. Жалпы елімізде қашаннан бері фото өнер дамып келе жатыр Қазақстанда. Оның қаншалықты бейнелеу өнерін алатын орны бар дегенде сол сұрақтарға жауап берсеңдер, максимум бір 3 бет болса жетіп жатыр. Ой, минимум дегенде. Максимум мен өздерің білесіңдер, 5 беттен асырмай қойыңдар. Келістік пе? Мен онда мына жерге жазып қоям. Тақырыпты рефераттың. Қайта. Қазір. Так. Файл түрінде жібересіңдер. Так, содан кейін
Так, тапсырманы салып қойдым. Осы бойынша қарап көресіңдер. Жақсы ма? Даринамен байланыстарың бар ма, Аружан? Что-то ол қыз вообще өшіп отыр ғой. Гүлнар? Ағай, Даринада сет дұрыс ұстамайды ғой деймін. Алдындағы сабаққа да қатыса алмады. Соны айтам, соған қатыспай жатыр да, жауап жоқ, мен жазып атсам. Соны сұрап отқаным ғой. Ол қызға сәлем айтыңдар. Тапсырмаларын орындау керекті. Жақсы, онда мен шығамын. Тапсырмаларын орындандыр онда, е? Жақсы. Жарайды ағай. Жақсы. Түсінікті ғой бәрі, е? Иә, түсінікті. Иә ағай. Жарайды.